Мен Нығымет Тулы Қайынез ғылым 54-ші жылы Қазақстан азаматымын. Мен Қытайдың Санжы Құтыби Торғайты Құтыби ауданы Торғайты қаласы Қостерек қыстағынан 4 маусымға 98 жылдан 2028 жылға дейін берген 846 мал жерім. Мұның сыртында құмдағы жайылым жерім мұның сыртында. Соғынғы 2011 жылдан 2016 жылға дейін осы жайылым жерімнің жапсырма қаражатын алып келген. 2017 жылдан бастап бізге мына Қытайдың саясаты Қазақстанға кетіп қалғандығымыз үшін күнәлі болып 2017 жылдан бері осы 4 маусымдық жайылым жерім және оның сыртында құмдағы жерімнің жайылым қаражатын 2017, 18, 19, 20 жылға 4 жылдық жайылым қаражатымды бермеді. Енді менің бұның сыртында Санжы Құтыби ауданы Торғайты қаласы Қаратөбе қыстағының маған берген 58 жарым мың егістік жерімнің жапсырма қаражатын 11 жылдан бері маған бермей отыр. Бұны даулап барып едім 2005 жылы, оны дауым жүрмеді. Одан 2017 жылы бардым. Содан 2011 жылдан бастап осы егістік жерімнің жапсырма қаражатын ала алмай отырмын. Мен осы қаражатымды президентімізден және халықаралық адам құқығы қорғау ұйымынан осы қаражатымды алып беруге көмек сұраймын. Қытай еліндегі осы қаражатымды алып беруге мен сіздерден көмек сұраймын. Hello. This gentleman's full name is Қайнел Ғылым Нығымет Ұлы. He was born in June 19, 1954, as the citizen of Kazakhstan. Now, he said he was lived in Kosterek settlement in Torgaito village, Kutubi County, Sanju region, Xinjiang, China, before he was migrated to Kazakhstan. Kazakhstan kaçan geldiniz? 2005. In 2005. He said he has 58 mu farmland and 846 mu grassland in his village when he was living in China. But the Chinese government didn't pay him the additional compensation for his for his farmland from 2011, and didn't pay the additional compensation for his farm for his grassland from 2017. And he said he has another piece of grassland, also didn't get the additional compensation. Now he asks help from the president of Kazakhstan and from the international human rights organizations can help him get his additional compensation for his farmland and for his grassland from Chinese government.